Заряд орнын алып койсоң болот. Койдум кой. Койш. Не үчүн жыйналдык? Сонун айтыңдарчы, эмне жыйналдык сул? Жыйналганда күндө жыйнай берет го осылай. Эпетикчи жигиттер, кыздар отурушуңбу жерге барып демалсыңар. Диетага, караоке. Диетага, диетасыз өзүң отуруп диетага. Караоке, ама бир жерге дейсиң. Караокеде не бар? Одан соң ошол жерде отура берет өзүңүз. Жок, жастар болуп отурабыз деп атырбыз өзүбүз. А, маанга түшүп бар. Келеттик. Кайрылуу күн арыптестер, калдарың калай? Жаксы. Керемет. Таңсыз коюңуздар. Бүгүндөн баштап биздин конак үйдүн жаңы администратору, өз ісінің профессионалы Манас Маратович. А, барай. Разап. Манас Маратович менің әкемнің ресторан бизнесін жүргізіп келген сенімді іскері. Манас Маратович, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Аян Дамирович. Менің аты жөнім Манас Маратович. Мен тек профессионалдармен ғана жұмыс жасаймын. Егер менің талаптарымды орындамайтын болсаңдар, бірінші ескерту ол штраф, екінші ескерту жұмыстан кетесің деген сөз. Неге маған ғана айтып жатсың? Қыздар балдарға да айтсаңшы. Штраф саған. Не үшін? Сөзімді бөлген үшін. Түсінікті ма? Сендер еще керексіңдер ма? Маған керек жұмысшылар керек емес. Маған айтқанды істейтін ғана жұмысшылар керек. Түсінікті ма? Түсінікті. Өте дұрыс. Осылай болсын. Сосын. Чайевые алғандарыңды көрмейтін болай. Бәке, өздері от души беріп жатсашы? Значит, от души қайтарып бер. Сендер жұмыс істейсіңдер. Еще сол үшін ақша аласыңдар. Еще чайевые аласыңдар ма? Доғарыңдар. Манас Маратович, сіздің жұмыста қас шебер екеніңізге күмәнім жоқ әрине. Бірақ меніңше тәртіптен бұрын адамгершілік қасиет жоғары тұратын сияқты. Аян, сенің әкең маған сенім тапсырғандықтан барлық жауапкершілік менің мойнымда. Сендер бұл бизнесті толықтай білмейсіңдер. Ал мен бұл бизнестің нағыз маман иесімін. Аян Дамирович. Жақсы, ісіңізге сәттілік. Сау болыңдар. Осымен жиналыс бітті. Неғып отырмыз? Жұмысқа кірісін деді. Так. Ренжімеңіз, Карина ханым. Бұл кабинет әзірше менікі болғандықтан мына қағаздарыңыз қораптың ішінде жатады. Так. Түсінем. Жүрек ауыратындай жұмыс. Науқасқа алғаш көмек көрсетемін де. Алло, саламатсыздар ма? Я, мен. Мен сіздерге 37-ші размерді заказ бердім ғой. Неге маған 38 салып жүргенсіздер? Жоқ, қалай шатасуға болады, мен түсінбеймін бар ғой. Аха. Вообще-то ол сіздердің проблемаларыңыз. Короче, мен ешнәрсе білмеймін, маған 37-ші размерді салып жіберіңіздер. Давай. Золушканың туфли сәйкес келмей қалды ма? Представляете, интернет покупка жасағанмын ғой, 37-ші размер десе маған 38 салып жіберген ғой. Қызығы қалай жұмыс істейді, вообще түсінбеймін мен бар ғой. Жұмыс орныңда телефонмен сөйлесуге болмайтынын білесің ғой. Штраф жазамын, құттықтаймын. Сен ең бірінші штраф алған адамсың. Мен іздедіңіз ба Манас аға? Біріншіден іздеген жоқпын, а шақырдым. Екіншіден мен саған аға емеспін, Манас Маратович деп айт. Үшіншіден чё-то сенің маған түрің ұнамайды, бір түрлі сияқты. Үшінші сәл жамандау екен Марат Маратович. Сен құлағың керең ба? Манас Маратович деп айт. Мен не дедім? Сен Марат Манасович дедің.
Өшін бұлай істеш сен. Есік алдында қайыршы кемір отыр. Сон қоғы жүрш бар. Болды, уайындамаңыз. Қазір қуам. Действительно қуады екенсің сен. Салмас, папа. Біреуді күтіп отырсыз ба? Құлыным ау. Келдің бақыры. Ай, бұта қаным ау. Көп жыл болды қой сені күткеніме. Сағындым қой балапаным ау. Апа. Айналайын балапаным ау. Апа, кешіріш, мен сіздің балаңыз емеспін. Апа, мен сіздің балаңыз емеспін. Шатасыңыз ау деймін. Не дейсің? Сен менің бақошым емессің бе? Жөзі, мен Камал деген жігітім ғой, апа. Балаңыз емеспін. Солай ма? Балаңыз осында ма еді негіз, апа? Е, балам, менің бақ бергенім осында, ана армияға кеткен еді әскерге. Мен соны күтіп отыр едім жаным. Ай, бірақ сен бар ғой. Мұна менің баламнан аумайды екенсің өзім. Тұрыр. Әдем ба, мен сен? Е, жарайды. Жарайды. Мен саған бөгіт бұмай қояйын. Жұмысың тістей бір. Ай, апаға мән бермей қой шырағым. Апа, енді мән бермегенде негізі мұнда отыруға болмайды, бірақ балаңыз да келіп қалар, апа, жарайды онда отыр. Келіп қалар. Я, келіп қалам. Абайлаңыз, апа. Кеше бутик аралаған 40-50% скидка болады деген. А? Кеше бутик аралаған деймін. 40-50% скидка болады деген. Сол жерден әдемі бір екі юбка көрдім да. Сон сыпырып кетпей тұрғанда бір екеуін алып алу керек еді. Ағыр кеп. Негізі бағана аян бізге жақ болды, байқадың ба? Байқадым? Мен сені байқадым. Не болды, бүгін түкке аянды айтып жатсың ғой. Либоп, либоп боп қалдың ба? Ешоғы. А, не дейтін еді? Асқазаныңнан көбеліктер шығады ма? Құмаш, просто жақсы жігіт сияқты да? Ей? Бізді администратордың алдында қорғасы елгенде болды ма? Бізді демесей, мені десей. Айтыр, сенің тырнағыңа замечание айтып еді. Сөйлеп кетті ғой. Мойында, я қыз. Мойында. Чөті бірдіңе бар. А, мойындай. Симпатичный. Қайда симпатичный? Красавчик десе. Красавчик қой, сөт қой. Алло. Я, мен. Қандай Аян? Аян? Аха. Қаз барам. Кім? Бастып. Аян, біздің басып ба? Кабинетіне шақырватыр. Ой, е, бой. Бұғаның көзі қызылға түсет демекші. Кеше қызыл көлікпен сындырын десей. Мен барып келейін. Барып кел, барып кел. Артыңа қарама. Марат Манасович. Манас Маратович. Қоғып жібердің ба? Жоқ, қуалмадым. Баламды күтіп отырмын, деді апа. Балаңды? Баласы не, біздің қонақ үйде жатыр ма? Жоқ, әскерден келу керек деп өз айтты жа. Мені тыңда, Камал. Апаны бұл жерден көрмейтін болайын. Әлде саған штраф жазайын ба? Бірақ енді Марат Манасович, ол үлкен кісі. Отпен ойнама, Камал. Әйтпесе күйесің, күйдіргі. Бар апаны қайтар ауылын. Аха. Мені қыздыра бермеңдер шығасыз. Да-да. Шақырдыңыз ба? Иә. Не болып қалды? Ауырып тұрсыз ба? Иә, мына жерім ауырып отыр. Сені фельдшерді оқиды деп естігем. Алғаш көмек керек болып тұр. Менде қарайтын стетоскоп жоқ еді. Скорый қазбандай қатты ауырып тұр ма? Жоқ, скорыйдың керек жоқ. Наушник ба? Бар ма? Аха. Мынау ма? Мына жер ма? Жоқ, жоқ, сәл төмен. Мына жер? Жоқ. Мына жер? Бұл жүрек қой. Қатты ауырып тұр ма? Кардиологқа қаралу керек шығар. Бағдан ауыратын беді Аян мырза. Иә, екі күн болды ауырып жатқанда. Сосын сен маған сіз емес. Сен деп сөйлей берсең. Не істеп жатсыз?
кешіріңіз. Сізге кардиолог емес, психолог керек сияқты. Енді қойып еді ғой, қайда кетіп қалдым мен. Апа, балаңыз келмеді ме әлі? А, жоқ шырағым. Келетін шығар, қазір келіп қалады ғой деп отырмын. А, ана әскерге күзде кеткен бе еді? А, иә. 98 жылдың күз айында кеткен еді. Содан мен күтіп отырмын. Тұрасыз, қай жыл дейсіз? Аяу, 98 жылдың деймін. 93, сонда 98-де кетсе 22 жыл сол іштетті ма балаңыз? Мен контрактте қалған ба, қалай түсінбей кетті ғой бала. Ай балам, мынау қандай поезды хабар алып жатыр, а? Қандай поезды хабар алып жатыр, айтып берші, а? Апа, түсінікті, бол. Апа, былай жасайын, мен сіз үйіңізге апарайын, мен үйіңізге жеткізейін. Сіз адресті білесіз ба, қай жерде тұрасыз, апа? Ой, шырағым ай. Қайда тұратынымды, адресімнің бәрін есіме түсіре алмай отырмын. Білмеймін. Басым ай. Апа, былай жасайық онда. Мен сізді бір бөлмеге жатқызайын. Жарай ма, мен артынан жүріңіз, апа. Жарайды ғой, апа, иә? Жарайды, не ғой. Бір ыстық шай болса, бір бөлішке болса. Болды, апа, уайымдамаңыз. Мен сізді далада қалдырмаймын, апа. Уайымдамаңыз, жүріңіз, апа. Өзің бір жақсы адам екенсің, ай, алай. Жақсысына жақсы шығарым, апа. Ана біздің администратор ондай емес та. Қош тесті, бұл үшіңіз бәрін апарып берем. Қош тесті. Қас, қас. Тұра тұрыңыз осында, тұра тұрыңыз, апа. Хейля, Марат қайда жүр? Манас па? Иә, Манас па, білмеймін, болшы. Білмеймін, бағып жүрім ба, жүрген шығар бәле іздеп. Маған бір бөлмені кілтін берші. Не қылмақшысың оны? Енді ана үлкен кісі үйін таппай жүр, соған енді далада қалдырмайтын шығар. Ешкімге білдіртпей бір бөлмеге жатқызу керек. Администратор біліп қойса, өзің далада қаласың. Енді не істеймін мен, ақшасын өзім төлеймін, маған берші. Үлкен кісіні далада қалдырмаймын ғой енді. Маған 12-ші номердің кілті. Абайлап кір, бірақ көріп қоймасын. Рахмет, деді. Апа, тұра тұрыңызшы. Қайын кетті. Қай бір бөлмеге жатқызам да, тыныш отырыңыз енді. Қойшы, кәдімгідей жүрегінен ұстап көрдің ба? Не деп соғып тұр? Назым. Назым деп тұр ма? Әлде назым, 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 назым деп тұр. Туу, ақерке, қош. Сан прикол болса ол. Жоқ, мен кәдімгідей ана жерде былай дірілдеп кеттім ғой. Сол қорыққанымнан қоян құсап қашып. Не деген романтика. Мен сенің орында болғанда ерінен жабысып қалатын едім. Красавчик қой. Бопты ғой енді, жігіт дайын, главный. Просто бұндай шанс келе бермейді. Байлап ал. Байлайтын да жылқым еді ол. Өй, ол саған қорада шөп жеп тұрған жылқы емес. Ақал теке. Бірақ тұлпарыңа ие бол, ондайлар бабник болып шығуы мүмкін. Мен білемін ғой ондайларды. Ақшасы көп, красавчик өз өзіне сеніп қалған болады ондайлар. Мен просто как подруга ескертіп жатырмын да. Ойлан. Ойбай, ақырын балам, ақырын жүрсізші. Болды, болды. Қазір кіріңіз, апа. Шаршап отқан жоқсыз ба? Ой, айтпа. Тізеңіз қақсап отқан жоқ па? Шаршадым, ғой несін айтасың. Қайда отырайын? Міне, мына жерде отыра беріңіз, апа. Смело осы жерде шаш жайып қойып жата беріңіз. Мен сәлден соң шай мен тамақ әкеп қойдым. Жарай ма? Ой, атаңа рахмет сенің, айналайын. Әй, балам ау. Әй, анам менің баламды көрсең. Айтшы, не қайтсе. Болды, апа, міндет түрде айтам. Бірақ сізге бір өтінішім бар да, апа. Мына бөлмеден шықпай ақ қойыңызшы. Мына коридорға да шықпай ақ қойыңызшы. Мына далаға да шықпай ақ қойыңызшы, апа. Ешқайда шықпай ақ қойыңызшы, апа. Ойбай. Әй, күйеуге шығу ма, балама? Әй, мына қамап қойды деп ойламаңыз да. Просто ана біздің бастық бәле де, жаман. Солай де. Жарайды онда. Жарай, жолың болсын да, бара ғой. Болды, апа, мен кеттім. Сәлден соң сізге шай мен тамаққа әкеп беремін, жарай. Әй, балам, әй, қарным ашып отыр өзі. Сен жоғалып кетпей, тезірек кел. Әй, келем, келем, уайымдамаңыз, келем. Өзім уайымдайын, жарай ма? Болды. Құдай, ай. Стоять. Сен мұнда не істеп жүрсің? Мен сол, жа, рациям іште қалып кеткен ғой, соның алдында жа. Рация?
Рацияң не істеп жатыр бұл номерде, а? Есікті аш. Менде кілт жоқ. Немен аштын? Жай өз ашып тұрған содан кейін кірдім. Кімді тығып жатсың, Камал? Есікті аш. Ешкімді тығып жатқаным жоқ. Назым, 5-ші этажға көтеріші универсал кілтпен. Чего-то көзің жыбырлап тұр ғой, сықсиып. Әлде қорқып жатсың ба? Жоқ, қорқып жатқаным жоқ. Шыныңды айт, Камал. Шыныңды айтам. Камал. Осы жерде қадалып тұр, ешқайда қашпа. Жұмыс уақытында білгендеріңді жасап жүрсіңдер ғой, а? Бұл кім болады, Эрик? Одан да есікті ашып жіберсеңші, мәке. Эрик, мынауың мен мынау. Жай біреу ғой. Бұл кісінің кім екенін білмейсіз бе? Кім? Ааа, все, көмектесіп берейік онда. Апа, апа, жүріңші, мен сіз басқа бөлмеге жатқызайын, өтінші апа. Тұрады жай неге сөйлесіп алайын қызым мен. Ой, апа, болыңшы, қазір үйкеміз де далада қаламыз болмаса. Жүріңші, апа, кеттік. Немене, менің балам келді ме? Иә, жүріңші, қазір бірінші бөлмеге жатқызайын, қазір кел, көреміз өзі, жүріңші, апа. Бұл, жүріңші, апа. Апа, жүріңіз. Ешкім көріп қоймасыңыз. Апа, сізден өтініш, мына бөлмеден шықпаңыз, жарай ма? Тымың шықпасын, үнің шықпасын, ұйықтап қаңыз кән, жүріңіз. Ой, молодец, аға сіз. Мақпан штраф салдыңыз? Қонақпен бірге ішіп отырған соң салдым. Қоймен ішіп отырған жоқ, қарасаңшы. Сендім. Жарайды, штрафты алып тастаймын. Негіз маған премия беруіңіз керек қой сіздің. Мен біздің қонақ үйіміздің сондай қадірменді қонағын сапраға жетіп жүрмін ғой. Эрик, осы ісің үшін 10,000 теңге премия саған. Иә? Бірақ жұмыс орныңды тастап кеткен үшін 10,000 теңге штраф. Жұмыс орныңа бара бер. Қадалып тұрмын жаңа, сіз айтқандай. Кілтті әкелді ма? Иә, кілт әкелді, міне. Соңғы рет сұрайым, іште кім бар? Шыныңды айт, жеңілдік болады. Ешкім жоқ. Көріңіз өзіңіз, міне. Жүріңіз. Так, кім екен бұл? Ой, Анель, сәлем! Сәлем. Қайда жүрсің? Бағана сюрприз жасайым деп үйіңе барып едім. Мамам осында деп айтты. Лондонға әлі кетпедің бе? Жоқ, Лондонға 10 күннен кейін баратын болды. Мен кетпей тұрып, группаластар болып жиналайық. Жақсы идея. Сендер сағынып кеттім. Эрик. Ау. Ау деймін. Ө, Назым, не болды? Не керек? Іштіңе. Осы қызда қуат ше? Эрик, шай берші бізге, пожалуйста. Қара көп. Қара. Екі көзім сенде, Камал. Байқап жүр. Жарайды. Маған қарай бермей, өзіңізге де қарап жүріңіз. Камал? А? Манасты көрдің бе? Я көрдің не қылды? Кілтті беру керек еді. Керек емес, айтпай қойшы, бәле болады да ол, өтініш, а? Не болып жатыр? Өзім, мен саған барлығын түсіндіремін, жақсылап, жарай ма? Жүр, кеттік. Қысқасы осылай болды. Үлкен кісіні қайт қойып жүрмін? Менде де жүрек бар ғой, мей болмаса да. Жоқ, сенкі дұрыс, Камал. Қараша оңбаған неме, үлкен кісіге қамқор болудың орны. Болды, сен бара бер, мен өзім қаз қараймын апаға. Жарайды,
Ана апан қарны аш, тамақ пен шай әкеп бір. Болды, болды, уайымдама бар, бар бер. Сәлеметсіз бе, апа. Сәлеметсіз бе, қалайсыз. Ой, айналайдам. Құдай аламасың ба, қызым ау? Менің тура сіз сияқты әжем бар. Сон қатты сағыным жүрім. Ой, бәрекелді. Міне, сағынсаң. Апа, мен қасы сізге осы жерге тамақ пен шай әкеп берем, е? Бірақ сіз ешқайда шықпай отыра тұрыңыз. Мен қасы тез барып келем. Жарайды, жарайды, айналайын. Ол демалыңыз, жатыңыз, телевизор тұрып телевизор қараңыз, е? Ой, бәрекелді, жарайды, бара ғой, бара ғой. Қас-қас мен келем, е? Тез келе. Мен барып қоя салайық. Қас келем. Оңында жүрі қайда алып көрдім. Барымсам, а? Персонал қалай екен? Өтте әлсіз. Қарапайым субординацияны да білмейді ғой. Шынды айтсам, Манас, мен бұндай қарым қатынасты өзім қалағам. Мен бастық болып, олар төмен санағым келмейді. Мен барынша қарапайым болғым келеді, түсінесің бе? Мен не істеп жатсың? Не қосып жатсың, айтсайш? Саған бірден айты қолмайды. Саған айттың, бүкіл әлем біледі қол. Енді мен қазір бастықтарға апарып беремін, айтсайш, не қосып? Шш, жандос, шш, паника өте деп бермеш, шей. Жандос, не қосқан білесі мұн астақанға? Балшыревный парашок. Балшыревный парашок. Екі ай, 30 күнге жіберетін парашок қол. Манасқа қапты шатастырым үшін ба? Аяғы қойып қоймады, Манасқа. Манас, аяғы. Манасқа қапар, Манас. Аян Дамирович, егер де бір персоналда кемшілік болса ештеңе емес, бәрінде бар қой? Қонақ үйдің абырой үшін жұмысшылардың бәрін ауыстыру керек. Бәрін дейсің ба? Ие? Бері қара, Жандос. Тапсырыс алды мен. Бірінші қызметі жоғары адамға береді. Сонда білмейсің ба? Элементарный нәрсе ғой. Жандос, мен алып кете салшы. Иә. Бара ғой, шайналайын. А? Бара ғой, бара ғой. А, иә, иә. Манас. Міне, пожалуйста. Манас, мен сен профессионал екеніңді білем, әрі сыйлайым. Бірақ мен 12 күнге келдім жұмыс істеуге. Мен барда ешкімнің жұмыстан кеткенін қаламаймын. Ал егер де өз еркісімен кеткісі келсе ше? Егер сен ондай жағдайды өзің ұйымдастырмасаң, ешкім өз еркісімен кеткісі келеді деп ойламаймын. Не қылдың? Ауап бердің ба? Қайыз көресін, фалшивный парашогымның қалай әсер етедің. Не қой, Эрик? Фалшивный парашогың қатты зиян емес ба? Сене Манасқа жаның ашып тұр ма? Оның саған түкіргені бар осы жерде? Жоқ, менің аяңға жаным ашып тұр. Шатастырып алдым демеш, Жандос? Прикинь? Анау, Манас бар ғой, бәрін біліп қойған сияқты. Барып компотты алына қойған ғой, ол тұрды да Аянның алына қойды. Сосын Аян рахаттанып ішіп алды. Ясна ведущий деп бедің ғой, біліп қояды не? Жандос, адам құсап саған сені тапсырған екен, адам құсап соны істеуге болмай ма, Жандос? Бір жүрген жерден шөп шықпайтын бәлесің ғой бір. Енді Аянға не болады? Енді не болады, екі күн балезаға жатады да, орна бастығана болады. Сосын көресің не болатын. Қара түнек болады күнің күн емес. Кетші бар көзіме көрінбей. Сенің кесірің ғой барлық. Кетші бар е. Жыныма тие бермеші қазір. Бұл құланың бәрін бірсін шығарып.
Апа. Апа. Аян Дамирович, мен өз жұмысымды жақсы білемін. Сондықтан сен менің дәрежемді және шешімді сыйлауың керек. Манас, адамды олай сыйлатқанша, адамгершілікпен, жақсы қарым-қатынаспен сыйлатқан жақсы емес пе? Сен бұлай қатайып жүрме, жұмсақ болсайшы. Сен ішінесе білмейсің, Аян. Апа? Ай, балдарай, маған бір шай кереге дайналайын. Қайдан алсам болады екен, а? Сізге мұнда кім кіруге рұқсат берді? А? Жетер, басынғандарым. Жүріңіз, жүріңіз, жүріңіз. Жүріңіз, жүріңіз, апа. Давайте, жүріңіз. Айналайын, мен бір екшін шайшы бала қойын деп кіріп едім. Сол шайшы, бұл сізге шайхана емес. Апа, жақсылықпен шығыңыз. Бұл жер приличный заведение. Есіктің сыртында да жүрмеңіз. Манас, жай сөйлесіш үлкен кісі ғой. Ей бала, бері кел. Саған апаны шығарып тастады десе, сен қайдан кіргізіпсің ғой? А? Менімен ойнайын деп едің ба? Қамал, мына кісі кім? Мен сіздерге барлығын түсіндіремін, бірақ мына кісіге тиіспеңіздерші өтінші. Ішім, ішім ауырып жатыр. Ай. Не қарап тұрсың, скорый шақырса іш дегізірек. Болды, болды. Не болды? Апа, мұнда қайдан жүрсіз? Мен сізді деп таппай жүрмін ғой. Әбден уайымдаттыңыз ғой. Кешіріңіз, бұл мен апам еді. Үміт шақтық мұна ұратын. Апаңызды алып кетіңізші өтінемін. Ой, айналайын. Ай, сен әскерден келдің бе? Апа, мен келгелі 18 жыл болды ғой. Үміт қала бересің ғой. Жүріңізші үйге. Айналай, ай, білмеймін мен қайдан келгенімді. Аян, жүріңіз, сізге мүмкін ана жерге отырасыз. Апа? Апа? Қайда етіп қойған мына кісі? Назым, Назым, жүр, кет, бол. Камал, апа жоқ нөмірде қайда? Ей, апаң не қыласын, Аян ауырып жатыр деймін. Аян? Иә. Бармаймын мен. Мен білемін ол қалай ауыратынын, тапқан екен ақымақты. Сен қуасың ба? Аян ауырып жатыр деймін. Сен фельдшер емессің ба? Барса көмектес енді. Көзің асты қара отырып біртүрлі болып отыр ана. Не болды оған? Білмеймін, өтінде тас бар дей ма. Ішіп алыңыз. Жотам қалай? Мұнда не болып жатыр? Не болды бұл? Бірдеңе ішіп едім, жақпай қалды ау деймін. Скорый шақырдыңдар ма? Дәрі бердім, қазір 5 минутта басылу керек. Не болды, басылайын деді ма? Жоқ. Манас, жұмыстарың қалай? Мен как раз таки сізбен сол жайлы сөйлесейін деп едім. Персоналды ауыстыру керек, өте әлсіз. Мен барда ешкімде ауыспайды. Папа, сіз маған мына қонақ үйді тапсырдыңыз. Енді бастық ретінде шешімді өзім қабылдаған дұрыс деп ойлаймын. Мысалға мына администратордың маған керегі жоқ, бұл штраф салғаннан басқа түк білмейді. Мен Манасты саған көмекші ретінде жібердім. Ол кәсіби маман. Қинақ боласың ғой. Жоқ, мен айтқанымнан қайтпаймын. Егер Манас қалатын болса, мен кетем. Шешімді өзіңіз қабылдыңыз. Жарайды. Егер қолынан келсе, қиналмасаң, мен қарсы емеспін. Манас, сен жұмысын істей бер, жарай ма? Қалай? Жақсы болдың ба? Басылған сияқты. Онда үйге барайық. Әңгімені сонда жалғастырамыз, жарай ма? Манас, сен менімен жүрші, бір әңгіме бар. Рахмет. Оқас жоқ. Сау болыңыз. Сау болыңыз.